Қазіргінің балаларын альфа заманның өкілдері деп атаймыз. Ғалымдар, бұл балалар болашақты өзгертеді деп есептейді екен. Өйткені, гаджеттердің көмегімен дамыған ұрпақ цифрлық әлемге бейімделген. Бірақ таяқтың екінші ұшы бар. Гаджеттердің кесірінен қарагөздеріміздің тілі кеш және өзге тілде шығып жатыр. Біздің бүгінгі кейіпкерлеріміз бұл мәселені шешудің өз әдісін ұсынып отыр. Эфирде Стартап KZ, біз бастаймыз. Қазбек, енді біздің бағдарламаның кейіпкерлері әдетте IT мамандары. Бірақ сіздің IT саласына еш қатысыңыз жоқ. Мұғалімнің қосымша дайындап кеткені қалай болды сонда? Біз енді шынымен де мектепте 10 жылға жуық жұмыс жасадық. Сол мектепте жүріп, көптеген нәрсеге көзіміз ашылды. Мысалы, қарапайым мен былтыр ғана директордың орынбасары болып жүрген кезде 4000 баласы бар мектепте әрбір оқушының қолында гаджеті бар екендігін және де сол гаджетке өте кіріп бара жатқандығын түсіндім, көрдім, көзімді жеткіздім. Сәйкесінше біз балаларды одан ажыратып алып кете алмайтынымызды түсіндім. Енді бізге сол гаджеттің әлеміне кіру керек болды. Сондай шешім қабылдау. Соны қолдану керек болды. Иә, соны дұрыс қолдан балаларға дұрыс нәрсе жасап берсек, соның ішіне кіріп, сол кезде ол балалар дұрыс уақытын дұрыс өткізеді, дұрыс пайдаланады деген мақсатпен, иә, тиімді пайдаланады деген оймен біз осындай жобаға қадам бастық. Енді қазір ол шынымен де ажырамас бөлігі болып бара жатыр балалардың, сондықтан дұрыс шешім деп ойлаймыз. Мектепте информатика пәнінің мұғалімі болдыңыз, иә? Жоқ. Қазақ тілі мен әдебиеті. Қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі. Иә, иә. IT жобаларды жасап кетті. Енді қазақ тілі мен әдебиетінің мұғалімі, бірақ та мен осы уақытқа дейін де IT компанияда жұмыс жасағанмын. Үлкен компания бар. Сол компанияда білім беру саласына қатысты IT жобалардың кеңесшісі болдым. Яғни IT мамандар, олар енді техникалық мамандық иелері. Олар білмеуі мүмкін, қалай жеткізу керек, нені айту керек, қалай жеткізу керек деген методика жағынан қиналуы мүмкін. Осы жерде біз оларға көмекке келдік. Сәйкесінше менің бұған дейін де IT компанияда жұмыс жасаған тәжірибем болды. Осының барлығы жиналып келіп, мынандай жобаны бастауға негіз болды деуге болады. Мен өзім балабақша әдіскерімін, балабақшада біршама еңбек өтілім де бар. Осы жылы үлгілік оқу бағдарламасына үлкен өзгерістер енгізілді. Үлгілік оқу бағдарламасына сәйкес балабақшада баланы оқытпайды, балабақшада баланы тәрбиелейді. Тәрбиелейді. Сондықтан тәрбиелеу барысында біз баланы қалай тәрбиелей аламыз? Әрине, ойын арқылы тәрбиелей аламыз, иә? Сондықтан ойын арқылы тәрбиелеу үшін, үйрету үшін біз бар жан-жағымыздан қандай ойын бар, соның бәрін балабақшада қолдануымыз қажет. Иә. Ал біздің қосымшамыз, Айбарс қосымшасы бүгінгі таңда таптырмас мүмкіндік, ол ата-анаға болсын, балабақша қызметкерлеріне болсын, ол баланың жан-жақты дамуына септігін тигізеді. Әр жас ерекшелігіне сәйкес баланың, мысалға 2-3, 3-4, кіші топ, ортаңғы топ, ересек топ, даярлық топ деп бөлінеді. Сонда әр жас ерекшелігіне қарай баланың өзінің білетін түсі бар. Тану керек түсі бар, сөйлеу дағдысы бар, қалыптасатын физикалық дағдысы бар, коммуникативтік дағдысы бар, шығармашылық дағдысы бар, танымдық дағдысы бар қалыптасатын. Соған сәйкес, мысалға 2-3 жастағы бала үш түсті біледі, жаңағы сары, жасыл, көк деген сияқты түстерді ажырата білу керек, пішіндердің үш түрін ажырата білу керек. Соған сәйкес біз үлгілік оқу бағдарламасын барынша ұстандық. Өйткені кейбір сіздер егер ойынды көрген болсаңыздар, бірінші таңда көк түсті таңда дейді, бірақ көк түсті фигура берілген, бір ғана зат тұрған нұсқасын көрген боларсыздар. Сонда ата-аналарда сұрақ туындайды, неге бұл қате ма, неге бірақ түс деген сияқты. Сонда бала көк түсті таңда бір фигураны таңдады, түсінді бұл көк түс екен, екінші рет тағы да түсінді, үшінші ретіне келген кезде біз оған екі нұсқа береміз, мысалға сары мен көкті. Сонда ол жаңағы бастапқыдан қалыптасып келіп, үшінші қадамда бейімделу оңай дейді. Иә, сондықтан осындай әдістер бар. Жалпы ата-аналардың көбі кейбіреуі қараған кезде бұл оңай деп көрінуі мүмкін. Ол өйткені біз ересек адам, әрине оңай. Ал бұны білмейтін, үйренбеген балаға әрине бұл өзінің қиындықтары да бар. Қиындықты жеңе арқылы бала өзінің қызығушылығын
арттырып, дамытып, білімін жоспарлай алады. 5 жасқа арналған бағдарламаны одан кіші жастағы балалар орындай ала ма? 5 жасқа бірдей емес қой, әртүрлі баланың білім деңгейі бар, иә? Біз білеміз, дарынды балалар бар, кейбір дамып кеткен балалар бар. Сондықтан кейбір балаларға мүмкін жаңағы 2 жастағыны жасап тастап, 3 жастағыны өтіп, арман қарай 5 жастағында орындау қиындық туғызбауы да мүмкін. Бірақ біз жаңағы үлгілік оқу бағдарламасын ұстандық деп тұрмыз ғой. Соған сәйкес тапсырмалардың бәрі соған сәйкес орындалды. Сондықтан жаңағы жеңіл түрде 2 жасқа неге жеңіл деп тұрса, иә? Мысалы, күлгін түсті 2-3 жастағы балалар үйренбейді. Күлгін түс бізде 5 жасқа арналған бағдарламаға сәйкес. Сондықтан біз оны барынша 2-3 жастағы балаларға бағдарламасына сәйкес орындадық тапсырмаларды. Қазбек, енді бұл стартапты қолға алу идеясы осы мектеп қабырғасында жұмыс істеп жүргенде келді деп айттыңыз. Жаңа зерттеу жүргіздік дедіңіз бір сөзіңізде. Қандай зерттеулер жүргізілді? Біз осы мектепте жұмыс жасап жүрген кезімде балалардың қазақ тілі мәселесін байқадым. Одан кейін бұл мәселені шешуді төменнен, яғни 2-5 жасынан бастау керек деген ой келді. Яғни мектеп кезінде олар қалыптасып кетеді. Қалыптаспай талшыбықтай жаңындай бос болып тұрған кезінде бастау керек деген оймен біз 10 мыңға жуық ата-ананың арасында, 2 мыңға жуық тәрбиешінің арасында сауалнама жүргіздік. Сауалнама нәтижесі бойынша 10 мыңнан астам ата-ана балаларының YouTube көретіндігін растады. Оның нақтырақ айтатын болсақ, 80% YouTube көретіндігін растады. Шыны керек, сол ата-ананың ішінде өзім де бар шығармын. Өйткені менің де балам 1,5 жаста, ол да YouTube сұрайды. Сәйкесінше, 80% соны растағаннан кейін біз қанша пайызы дамытушы ойындарға, немесе дамытушы контентке көңіл бөледі екен деген сұрақ қойдық. Сол кезде біздің көңіліміз көншімеді, өйткені шамамен сол 20% ғана балаларының дамуына көңіл бөліп, дамытушы ойындар жүктеп алады екен. Оның өзі бірақ қазақша емес. Қалғаны, яғни YouTube, көпшілігі YouTube деді қой, бірақ YouTube-тың ішінде де не көріп жатқаны олардың белгісіз. Қандай контент көріп жатыр, қазақша ма, орысша ма, ағылшынша ма, дауысы бар ма, жоқ па, оның психикасына әсер ететін ойын ба, оны сараптап, тексеріп жатқан ешкім жоқ. Сәйкесінше біз осы жерде сондай идея пайда болды. Одан кейін жаңағы 2 мыңға жуық тәрбиеші. Тәрбиешілер бізде балаларға стандартты жақсы біледі. Балалар білуге тиісті дағдылар деген нәрсе бар. Яғни 2 жастағы бала түспен түсті ажырата білу керек. Не білу керек? Мөлшерін білу керек, үлкен кішіні. Сонда бізге тағы да 80% тәрбиешілер осы түспен мөлшерін, үлкен кіші көлемін ажыратуда балалар қиналады деген жауап берді. Яғни бұл да біздің балаларымыздың, яғни тек қана гаджеттерде онша пайдасы жоқ дүниелерді алып жатқандығын көрсетеді. Сол үшін біз өзіміздің ойынымызға осы түспен көлемді ажырату деген сияқты ойындарды кіргіздік. Соның нәтижесінде осы идея пайда болып, қазір қолданысқа шықты. ТМД аумағында теңдесі жоқ интеллектуалды ойын деп атаған екенсіз. Сол туралы айтып келіңізші. Енді бұл жердегі ең негізгі ерекшелік, жалпы ТМД көлемінде жас ерекшелігі тұрғысынан бізде ұқсамайтын ерекшелік бар. Яғни барлық ойындар, қарапайым біз нарықты, әріптестерімізді, ТМД көлеміндегі жасалып жатқан жобаларды зерттедік. Мысалы, Белоруссияда осыған ұқсас жоба бар, бірақ оның жасы 5-7 жас аралығын қамтиды деген сияқты. Ал біз болсақ, біз қазір көзіміз көріп тұр, мына бала туа салып 1 жас, 2 жас, менің өзімнің де балам бар. Мысалы, 1,5 жаста, бұйырса 2 жасқа келеді, қазірдің өзінде телефон сұрайтын шығарды. Сәйкесінше 2 жастан бастап 5 жасқа дейінгі балаларды біз қалдырмайық деп, соларға бір пайдалы нәрсе шығарайық деп осы жобаны бастаған болатынбыз. ТМД көлеміндегі ерекшелігі де осы.
ата-аналармен сөйлескен кезде ең басты проблемалар қандайды анықтадық. Мысалға, сіз ата-ана ретінде тамақ істейсіз, бірақ сізді балаңыз мазалап жатыр. Сол жерде біздің ата-аналар не істейді? YouTube қояды. YouTube-та жаңағы жаман-жаман мультиктер болады. Неше түрлі, иә. Иә, психикасын қуататын болады. Осындай моменттерде біздің Айбарс қосымшасы көмектеседі. Сен мықтысың. Үш бұрышты көрсе. Міне, керемет. Дұрыс. Бәрекелді. Балалардың жасы нешеде? Бесте. Бесте, екеуі де бесте, иә? Иә, егіздер. Әсем, бізде көп балалы ана, бес баланың анашы, бұл тұңғыштарыңыз, иә? Үшінші, төртінші. Үшінші, төртінші балаңыз. Иә. Енді бес баланың уақытын тиімді пайдалану қиын шығар. Екі баланың өзімен әрең бос уақытын әрең табамыз. Осы уақытқа дейін көптеген қосымшаларды көрген шығарсыз. Бұған қалай келдіңіз, қалай таңдадыңыз? Негізі осы қосымшаны, Айбарс қосымшасын бізге таныстарымыз жіберді WhatsApp арқылы. Сол жерден өзім бірінші қарап алдым, жүктеп алдым, өзім бірінші ойнап алдым, тыңдадым, қарадым тапсырмаларын. Сосын балаларға беріп көрдім. Қазақ тілде тұңғыш қосымшаңыз, иә? Иә, қазақ тілде тұңғыш қосымшамыз. Балаларды шақырып, осы көрсеттім. Балаларға ұнады. Және айтатыным, бұлар орысша сөйлейді. Орысша. Тілдері орысша шықты. Проблемасы сол, балаларымыздың тілі орысша шығып жатыр. Балабақша қазақ тілінде болса да, бірақ қазақша. Балабақша қазақ тілге барады, сонда да? Сонда да тілдері орысша. Телевизорда мультфильмдерді орысша қарайды. Осы Айбарсты пайдаланып, қолданғалы тілдері шамалы ұжы қазақша. Бейімделді. Бейімделді. Түстерді ажырады. Түстерді, сосын? Түстерді. Геометрия фигураларды білді, аттарын қазақша. Біздің ойынымыз, мобилді қосымшамыз негізгі тілі қазақша, бірақ біз тілдерді шектемейміз. Қазіргі таңда бізде мобилді ойынымызда қазақша, ағылшынша, орысша тіл бар. Үш тілде? Үш тілде де бар. Бар. Яғни ол ата-ананың таңдау еркіне қалады. Бірақ қазақшасы өте сапалы жасалды. Неге? Өйткені мен қазақ тілі маманымын. Көптеген стартап иелері немесе IT мамандар қазақша жасағымыз келеді дейді, бірақ қараған кезде көңілін көншімейді. Орысшадан аударылған көрініп тұрады, иә? Орысшадан көрініп тұрады. Бұл жерде біз керісінше қазақшадан еркінге аударып отырмыз. Түп нұсқасы бүкіл тапсырма, бүкіл жұмыстың барлығы, методикалық жұмыстың барлығы қазақша құрастырылды бірінші кезекте. Одан кейін барып орысшаға, ағылшыншаға аударылды. Сонысымен ерекше. Бүгінгі таңда мектеп жасына дейінгі балалардың ішінде сөйлеу тілінің кемістігі бар балалар өте көп. Тілдерінің кеш шығуы, сөйлемеуі, жалпы бұл үлкен проблема, үлкен мәселе. Бұның мәселесінің сыры неде? Ең бірінші ол біздің балалардың дыбыссыз мультфильмдер көруіміз. Тілсіз, сөзсіз. Яғни көп жерде ыммен ғана түсіндіреді. Яғни бала сол қалыпты жағдай деп түсінеді де, ата-анасы да оны түсініп, иә, біз егер не сен ішесің бе, су ішесің бе дегенде, иә, жүр ұйқы боламыз дейміз, ұйықтаймыз дегенде, иә, сонда бұл ретте егер сіздер қосымшаны көрген болсаңыздар, дыбысталуы бар.
жаңағы баланың өзінің сөйлеу дыбысы бар, иә? Көп түсті таңда қошеметтеу, жарайсың, керемет, алақай, бәрекелді сөздер, иә? Қандай баланың ынтасын арттыратын. Ата-аналардың пікірін білген кезде қосымшаны қолданып жүрген. Менің балам қазір алақай деген сөзді айтып бастады. Менің балам қазір бәрекелді деп айтады. Бірдеңе сөзді қоры кеңейеді. Сөзді қоры кеңейеді. Кейбір сөйлемеген балалар көп деп айтып жатыр дейді мысалға. Сонда бұл да дыбысталуының сапалы болуының өзі баланың ынтасын, сөйлеуге деген ынтасын дағдыландырады деп айта аламын. Келесі бізде ең жаңағы көбірек кіретін балалар ең ұзағырақ отыратын. Бәсе, маған да қызық болып отыр. Есте сақтау бөлімі. Бұл жерде біз балалардың зейіні теңіздей терең болсын деген мақсатпен теңіздің астындағы интерфейсті қолдандық. Бұл жерде мысалы барс суда жүзіп жүр. Міне, мына суреттерді ретімен орналастыру керек. Жаңаға есте сақтадық қой, алдымен қызанақ болды. Жылжытсаңыз болады, жылжытсаңыз болады. Бәрекелді! Ұпай бермеді ғой. Бұл жерден ұпай қазір соңынан жиналып-жиналып қосылады. Менің қарап үлгермедім. Қарап үлгермедіңіз. Қателесіп кетсеңіз қайтадан. Осылай күрделене береді жалпы. Біз тағы да қателесіп кеттік. Екеуіміздің де есте сақтау қабілетіміз нашар екен. Және бұл жерде қазір біртіндеп саны көбейеді суреттердің, жасы үлкейген сайын деген сияқты. Есте сақтау қабілетінің тағы бір кейіндер бөлігі бар. Одан кейін жаңағы осы мыналарды. Бұл жерде көріп тұрғаныңыздай, біз 2-3 жас аралығындағы балалардың есте сақтауы. Ал енді қазір мысалы біз жасын үлкейтейік, мысалы. Қазір біз егер 4-5 жас аралығындағы балаларды таңдап, осы есте сақтау ойынына кіретін болсақ, онда мүлде мына жерде көбірек суреттер шыға бастады. Ох, мынау қиын енді. Менің өзіме қиын болып тұр. Сонда да өте дұрыс орналастыра білдіңіз. Міне, сол сияқты, міне, мына жерде тағы да қазір. Ең соңғысына кіріп көрейікші. Мына жерде енді жұбын табу керек. Мынау енді қиындау. Қай сурет, қай сурет? Жұбын қарап үлгердім. Дұрыс. Тағы да жалғастыра беріңіз. Болды, ары қарай білмеймін. Ары қарай есімде жоқ. Болды, қателеспесін. Ендеше былай. Дұрыс. Тамаша. Мынаны түсіру керек еді мына жақтан. Мына жерде енді бұны қараған жоқ. Бұл қиын екен. Өте ұнап отыр маған. Маған да жүктеп беріңізші. Менің 3 жасар қызым бар. Міндетті түрде үйге барғанда ойнатамын. Болашақта математика бөлімі қосылады. Ол да баланың, яғни бастауыш сыныпқа барғандағы баланың білім деңгейін қалыптасуы. Негізгі фундамент бізде балабақшада қалыптасады да. Арман қарай бастауыш сыныптағы математиканы жақсы меңгеріп кету үшін ол математиканың негізгі ұғымдарын осы уақытта үйреніп алғаны тым жақсы. Сондықтан математиканың қай әдісін қолданасыздар? Математиканың стандартқа сәйкес, үлгілік оқу бағдарламасына сәйкес қарапайым математика негіздерін қолданамыз. Және де қосымшаға тағы да барысқа қамқорлық деген бөлім қосылады. Бұл жерде біз қазір білеміз, балаларда, әсіресе қалалық жерде тұратын балаларда жауапкершілік жоқ, айтамыз ғой. Бір нәрсеге жауапты болу, бір жануарға жауапты болу, бір затқа жауапты болу, иә? Осыған қамқорлық жасау, көмектесу деген сияқты. Осы орайда, әйтпесе жер үйде тұратындарда әрине өзінің мысығы, иті бар, ауылда тұратындардың өзінің құлыны бар дегендей тайы бар, иә? Соған қамқорлық жасайтындай. Ал бұл ретте біз барысқа қамқорлық жасаса, неғұрлым барысты тәрбиелесе, сол арқылы бала өзіне де жақсы тәлім тәрбие алады. Ең бірінші интеллектуалды жануар, иә? Соған біз тамақтандырамыз. Тамагочи сияқты ғой. Соған тамақтандырамыз, соны киіндіреміз. Немесе кейбір кезде бізде болады, иә, кешке жақын баламыз ұйықтата алмай жатамыз. Ұйықта десең ұйықтамай жатады. Қарашы балам, ал біз сенің барсың, ұйықтап жатыр. Сен неге ұйықтамай жатырсың? Ұйықтайтын уақыт болды деген сияқты. Ол да жақсы бір ата-аналарға көмек болады деп ойлаймын. Болашақта біз тағы бір өзекті мәселені мобильді ойынымызға қосу арқылы шешуге тырыспақпыз. Ол логопедтік. Яғни қазіргі балалардың тілі кеш шыққанымен ғана қоймай, тілдері дұрыс шықпайды. Кейбір сөздерді айта алмайды. Өзге тілде шығып жатады. Өзге тілде шығады. Бәлкім белгілі бір дәрежеде сақаулық болуы да мүмкін. Осы мәселені шешу мақсатында біз қазір белгілі логопед
мықты мамандармен коллаборация жасап, осы ойынымызға логопедтік тапсырмаларды да кіргізгіміз келіп жатыр. Сондықтан да болашақта ондай да жаңалық күтіңіздер. Ойынды балаға беретін атана. Бірақ ата-анада да өзінің проблемалары болады. Сол проблемаларды зерттей отырып, біз мүмкін қосымша бір функционалды қосымыз мүмкін. Мысалға, ата-анада мынандай проблемалар болуы мүмкін. Бірінші рет босанған әйел, оның мысалға тәжірибесі жоқ. Бала қалай қарау керек екенін, мысалға, мүмкін біз сондай информативті раздел қосымыз мүмкін, именно ата-анаға. Көп түсті таңда. Ғажапсың. Сары түсті көрсет. Бәрекелді. Сенімен мақтанам. Ал қазір кезекті стартап мектеп айдарына береміз. Негізі стартаптардың да дәстүрлі бизнестің де өзіндік артықшылықтары бар. Егер де сіз стартап дегеніміз не деп Google-дан іздесеңіз, келесі ақпаратқа кез боласыз. Стартап дегеніміз бұл жана, тез масштабталатын бизнес-модельді анықтауға бағытталған уақытша ойым. Дәстүрлі бизнестің артықшылықтарын алдымен айта кетсек, біріншіден бұл әрине де тәжірибе. Дәстүрлі кәсіпорындардың бай тәжірибесі мен институционалдық білімі бар. Бұл оларға саналы шешімдер қабылдап, және де қиын сұрақтарға жауап табуға көмектеседі. Екіншіден, бұл әрине де дәстүрлі кәсіпорындар қалыптасқан бренд пен беделге ие. Яғни, бұл оларға клиенттер мен адами ресурстар тартуда үлкен артықшылық береді. Дәстүрлі бизнестің үшінші артықшылығы бұл қаржылық тұрақтылық. Яғни, көбінесе дәстүрлі бизнестердің ұзақ мерзімді жоспарлар мен бағдарламаларға инвестиция ретінде салатын қаржы көздері бар. Бұл олар үшін үлкен артықшылық болып табылады. Ал егер де стартаптардың артықшылығына келіп болсақ, әрдайым ашық және тез икемделе алады. Бұл оларға қарқынды дамып келе жатқан салаларда үлкен артықшылық береді. Екіншіден, стартаптарда бюрократия аз, және олар өз бағыттарын тез өзгерте алады. Біз қазір балабақшаларға әріптестік орнату мақсатында келіссөздер жүргізу үстіндеміз. Яғни, біз балабақшаға барамыз, яғни осы біздің тапсырмаларымыз Оқу-ағарту министрлігінің мектепке дейінгі бағдарламасының стандартына сәйкес қой. Сәйкесінше, сол біз балабақша әдіскерлеріне, балабақша тәрбиешілеріне осы ойынды пайдалануға ұсыныс жасап жатырмыз. Сәйкесінше, қалай пайдаланады деген ол екінші сұрақ. Өйткені, әрбір балада телефон бар ма, жоқ па деген сияқты. Бәлкім, оны біз интерактивті тақтаға бейімдеп шығаруымыз мүмкін. Мен соны сұрайын деген, бұл қазір тек қосымша ретінде, иә? Болашақта компьютердің ішінде ойна, болмаса интерактивті жүйеде. Сол жаңағы, егер біз балабақшаға қазір ойымыз жаңағы келіссөздер жүргізілу үстінде, бұл жерде енді біз балабақшаның техникалық, материалдық база мүмкіндігін біле бермейміз. Сәйкесінше, егер біз балабақшалар бізге жақсы пікірмен, жақсы көзқарас танытып, ұсынысымызды қабылдап, серіктестік орнатуға келісіп жатса, оны бейімдеуге болады. Сәйкесінше, интерактивті тақта арқылы осы ойынымызды барлық топтағы балаларға ойнатуға болады. Ұстаздықтан IT саласына келіп жатырсыз. Қазіргі таңда бұл салада қандай қиындықтар бар? Біз қазір IT саласында білім жобаларын жасап жүрген мамандармыз ғой енді. Бізге ең негізгі қазір соққы болып тиіп тұрған нәрсе бұл мынау жазылым мәселесі. Яғни біз қолданысқа береміз, тегін нұсқасы бар, яғни базалық нұсқасы бар, одан кейін ақылы нұсқасы бар. Сәйкесінше ақылы нұсқа мысалы қолдануға жазылу. Қолдануға мәдениеті әлі қалыптаспаған. Яғни қолдануға жазылу
мәдениеті қалыптасын қырамай тұр. Өйткені көпшілік ата-аналар базалық нұсқасын қанағат тұтуы мүмкін. Немесе тағы да бір бізден базалық нұсқасын толықтыруды күтіп қана жүру мүмкін. Егер олар жазылымды алса, мысалы, 3 айға 1,5 теңге ғана көлемінде жазылым алса, оларға, былайша айтқанда, қыруар ойын ашылатын еді, қыруар кезең ашылатын еді. А бірақ біздің халқымызда әзірге осы мәдениет енді-енді қалыптасып келе жатыр. Егер біз жоба жетекшісі ретінде, егер оны біз кәсіп тұрғысында қарайтын болсақ, алғашқы қиындық, және негізгі қиындық осы деп атар едім. Жазылым мәдениет әлі толық қалыптаспағандықтан, біз мүмкін бұл жобаны әлеуметтік жаққа бұрып, жалпы тегін қолданыста болатындай, бірақ инвестор басқа да қолдаушыларды тартып осы жобаға ашық қолданысқа береміз ба деген ойымыз бар. Бәлкім мемлекеттің қолдауы болуы мүмкін, бәлкім жағымды бала бақшаларға үлестіру деген сияқты, егер бізге осындай қолдауы көрсетілсе, ол жолдарды да қарастыруға болады. Қолданушылардың басым бөлігі қай қаладан? Жалпы қолданушылар бізде Алматыдан көбірек. Біз деректерді қарап отырмыз. Бұл бірінші кезекте менің пайымдауымша қазақ тілді аудитория сол жақта көбірек. Яғни бізде қазір топ 3 қала бар: Алматы, Астана және Шымкент қаласы. Ең негізгі аудитория осы жақтан. Одан бөлек бізде қазір байқаймыз, бізде енді IT жоба болғандықтан бәрі көрініп тұрады. Қырғызстаннан жүктегендер бар, Түркиядан жүктегендер бар. Өзге мемлекеттенде де қызығушылық бар, иә? Бұл қызығушылық дегенде мен оны былай түсіндім. Біз оны былай түсіндіреміз. Яғни Америкада тұратын қазақтар бар. Мен өзім қазақ тілі мұғалімі болғандықтан, маған өте көп адам хабарласатын: баламыз қазақ тілін ұмытып бара жатыр, онлайн үйретіңізші деген. Сондай ата-аналар ол жақта да бар. Түсіндіңіз. Иә, сәйкесінше ол жақтағы ата-ана да баласының тілін, ана тілін ұмытып қалмау үшін осы ойынды, мобильді ойынды жүктеп пайдаланып жатыр. Бүгінгі таңда қазақ тілді контенттің жоқтың қасы екені бәрімізге мәлім. Бұл үлкен мәселе. Соны шешудің қандай жолдары бар? Жалпы, келісем, жоқтың қасы деп айтуға болады, бірақ көп азаматтарды білем, әрекеттеніп жатыр, ұлтқа жанашырлықпен осы бүлдіршіндерімізге қазақ тілді контент жасауға тырысып жатыр дегенмен де ол жеткілікті емес. Қазір енді оның жолдары сол мүмкіндігінше, біз қазір енді осы мобильді ойын арқылы кірдік. Негізі мүмкіндігінше оған қазір бағана бізге статистика көрсеткендей 80% ата-ана балаларының YouTube қолданатындығын растағандықтан осы YouTube-қа дұрыс, сапалы, қызықты, динамикасы өте жоғары, баланы жалықтырмайтын контент жасау керек. Бәлкім ол болашақта мүмкін бізде оған кірісеріміз. Қазіргі сәтте бірақ біз осы бастаған жобамызды аяққа тұрғызып, оны бір жақты қылуымыз керек, бірақ ондай сұранысты біз сауалнама арқылы көріп тұрмыз да. Болашақта YouTube-қа да шығу жоспарда бар. Иә, бәлкім. Өйткені біздің қазір жақын аралықтағы жоспарымыздың біреуі осы мүмкін болса, осы балаларға арналған YouTube каналдармен коллаборация жасау. Бәлкім өзіміз контент жасамайтын шығармыз, бірақ осы ойынымызды YouTube каналдарға ойын форматында беру, балаларға ойнату арқылы осы таныстыру деген сияқты. Сол кезде кейін мүмкін ұлғайып YouTube арна ашуымыз да мүмкін. Кеңестерді, ең маңызды деген сөздерді осы жерге жазып, ата-анаға кеңес бердік. Қанша минут қолдану керек, көзінің қабілетін, көру қабілетін төмендетпеу үшін қандай қашықтықта ұстау керек деген сөз. Айтайықшы, 2 мен 3 жас аралығында аптасына 1-3 рет 10 минуттан артық болмау керек. 3-4 жас аралығында аптасына 1-3 рет 10-15 минуттан артық болмау тиіс. 5-6 жас 15 минутқа дейін күніне 1 рет үзіліс. Үзіліссіз. 15 минутқа дейін үзіліссіз. 7-8 жас аралығында күніне 1 рет 30 минут, 9-10 жаста күніне 1-3 рет 30-40 минутқа дейін телефонда отыруға болады. Бұдан артық болса? Бұдан артық болса зиян. Ескерту жазылып қойыпты. Тура. Ұнап отыр, аға. Естеріңізде болсын, бірде бір гаджет отбасымен және достармен тікелей байланысты алмастыра алмайды.
және алмастырмауы да керек. Меніңше өте маңызды сөз. Қанша жерден сіз бос уақытыңызды алу үшін балаға телефон беріп қойғанмен, ата-ананы ешкім алмастыра алмайды, ата-ананың орнын ешкім ештеңе баса алмайды. Сізге рахмет, сәттілік тілейміз. Бар сияқты биік белестерді бағындыра беріңіз. Жақсы, ендеше сіздермен болған стартап кезет, біз келесі хабарымызды әлі талай талапты жастармен және олардың жобаларымен таныстырамыз. Келесі эфирде жүздескенше. Thank you.